Әнші Шаба Әденқұл қызының әдеті ерекше. Балалықтың ауылынан алыстағанына біраз болса да, әлі күнге мультфильм қарағанда жақсы көреді. Әр шыққанын жібермей, таспаларын таудай етіп жинауға құмар. Бүгінге дейін жинаған мультфильм таспасының ұзын саны 200-ге жуықтап қалады. Ертегі тыңдамайтын, ертегі көрмейтін бала жоқ. Ол рас. Мультфильмдердің де төпкі желісі ертегілерге негізделеді. Шабада бала кезден ертегі тыңдап, қиял-ғажайыпқа сеніп өскендіктен болар, мультфильмдерді жанына жақын тұтады. Бұл есейген өнер адамының кеудесінде әлі де болса балалықтың балғын сәулесінің жарық шашып тұрғандығынан хабар берсе керек. 17-18 жасынан бастап шығады. 16 жасынан бастап па, есімде жоқ. Қандай мультфильм кездеседі маған, сондай мультфильмді мен қарай беремін. Кейде үйге келген қонақтар қызықты мультиктерге жиендік жасап кетеді дейді Шаба. Бірақ одан әншінің коллекциясының қатары кеміген емес. Керісінше, туған күніне де дос-жаран туыстары су жаңа мультфильм таспасын сыйлайтын болған. Мультфильмдердің барлығын көремін, сонан кейін міндетті түрде оны сақтап қоямын. Сосын күндердің бірінде қайталап көремін кейбіреулерін, мысалы 5-6 рет немесе одан да көп рет қайталап қараған мультфильмдерім бар. Енді өмір болғаннан кейін кейде жаңағы көңілсіз жағдайлар болады, кейде шаршайсың. Сондай кезде мен үшін ең жақсы демалыс осы мультфильм қарау. Сосын кітап оқып қол өнермен айналысады. Ешқандай тігіншілік оқуын оқымаған Шабаға үйде жіптен бастау алатын ісмерлік анасынан дарыған. Анам бала кезімізден бізді осындай үйдің шаруасына жақын қылып өсірді. Енді ауылда болғасын көрпе жасайды, жүн түтеді, жіп иіреді, сырмақ жасайды. Сосын сырмақ жасайтын кезде мына жақ құтта жерін мен тігейінші деп, соны кішкентай жерін тіккеннің өзі біз үшін мәнсап болатын кәдімгідей. Тәлімді тәрбие, тағылымды руханиятпен сусындаған әнші қыздың әндерінде де қазақы иіс басым. Ал кестелеп тіккен картиналары көздің жауын алады. Енді қатарға 5 туынды қосылса, ауқымды көрме өткізуге де жарап қалмақ. Абай Аймағамбетов, Арсен Сәндібаев, Күлі Боян, Алматы.